Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, эфирде сұхбат бағдарламасы. Өздеріңізбен біргемен Бахтияр Хамид. Отандық агросектордың ең бір әлеуетті саласы мал шаруашылығы. Ел егемендік алған жылдары тоқырауға тап болғанымен, бүгінде бой түзеп үлгерген салаға көп міндеттер артылып отыр. Мәселен, 2016 жылға дейін еліміздің ет экспорты 60 мың тоннаға дейін жетуі тиіс. Бұл бағытта құзырлы мекемелер қандай жұмыстар атқаруда? Осы және өзге де сұрақтарға жауап алу мақсатымен студиямызға Қазагро өнім акционерлік қоғамының департамент директоры Оңғар Дауылбаевты шақырдық. Оңғар Дауылбайұлы, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Қадірменді телекөрермен қауым, естеріңізге саламыз. Хабарымыз тікелей эфирде өтіп отырғандықтан сіздер экрандарыңызда көрсетілген біздің ғаламтордағы мекенжайға өз сауалдарыңызды жолдай аласыздар. Оңғар Дауылбайұлы, жаңа ғана атап өттім, ет экспортын 2016 жылға қарай 60 мың тоннаға дейін жеткізу керек деген міндет қойылған алдымызға. Дегенмен осыны экспортты сөз қылмас бұрын осы саланың өзін соған дайындап алған дұрыс секілді ғой. Өте дұрыс айтасыз. 2010 жылға шейін жалпы елімізде мал басының төмен 1998 жылға шейін малының басы өте төмендеп кетті. 1998 жылы мал басы тұрақталды дағынан, содан бері қарай мал басы көбейе бастады. Сол мал еліміздің мүмкіншілігін байланыстырып, жердің жеткілікті екенін, шабындықтың барлығына байланысты, жайылымына байланысты, барлық мүмкіндіктерге байланысты және еліміздің тәжірибесіне сүйене отырып 2013 жылы үлкен бағдарлама жасалынды. Бұл бағдарламаның негізгі бағыты мынау сиыр етінің экспорттық әлеуетін арттыру мақсатында не шаруа жасау керек. Соған үлкен үкіметтің қаулысымен шара белгіленді. Сол шара бойынша негізгі малды асылдандыру, әсіресе мына ет бағытындағы мал санын көбейту мәселесі қолға қойылды. Қолға алынған болатын. Біздегі бұрын арнайы ет бақытында мал болмады. Негізінен өзіміздің ауылдың жай сиырлары десіз, асыл тұқымсыз болған. Негізі олардың асыл тұқымды малдың жалпы көлемі 2% болады. Соған байланысты бірінші қойылған мақсат малды асылдандыру болды. Сол себептен де бізді өзіміздегі бар малды пайдалана отырып, біздегі қазақтың ақбасы өзіміздің сиырымыз, әулиекөл сиырымыз, басқа да ет бағытында асыл тұқымды сиырларды қолдап, содан басын көбейте отырып, қосымша шетелдерден қосымша жаңағы ет бағытында асыл тұқымды мал әкеле бастадық. Сол жоспар бойынша біз жалпы 70 мыңдай мал әкеліп отырмыз. Қазір енді қазіргі таңда 40 мыңдай мал келді. Оның жалпы өзімізге жылдық жоспар бойынша әр жылға жоспарланған жоспардың 112% құрайды. Негізінен ол әкелінген малдарды облыстардың, республикамыздың әр облыстарында жалпы 50-ден артық репродуктор шаруашылықтар құрылды. Бұның пайдасы не дейміз? Оның негізгі пайдасы малды асылдандыру, жаңағы елімізде сол малмен айналысам, ет өндірем деген кісіге толық мүмкіншілік болды. Ол сыртқа шетке шығудың қажеті жоқ. Өзімізде өсірілген, өзімізде өндірілген жаңағы асыл тұқымды тайыншылар сатып алуға болады. Сонымен қатар бізде жаңағы жекеменшіктің малын асылдандыру мәселесі. Осыған байланысты жаңағы ауыл жерлерде асыл тұқымды бұқаларды бөліп беру. Ол бұқалардың жаңағы ұстағанда оларға субсидия беру, мысалы 104 мыңдай қаржы бөлініп отырды. Осының барлығы негізгі жұмыстың бағыты малдың басын көбейту, асылдандыру болатын. Түсінікті. Енді соған да қосымша тағы айтып кетейін. Сол жоспар бойынша бізде мынау бордақылау алаңы салынды. Қазір сол 76 мыңдай малдың орнында бордақылау алаңдары салынды. Осы істелінген жұмыстардың барлығы негізгі бағыты түптеп келгенде тек қана өзіміз ішкі нарықты қамтамасыз етіп қоймай, сыртқы неге шығару. 2016 жылға жалпы жоспар 60 мыңға шығу жоспарланып отыр. Түсінікті. Енді өзіңіз атап өттіңіз, жаңағы ең бір негізгі амал малды сырттан әкелу деп. Жалпы бұл әлемдік тәжірибе ме, осылай асылдандыру үшін міндетті түрде малды сырттан әкелу керек деген? Енді бұл
шарасыз істелінген жұмыс болды ғой. Өйткені өзіміздегі асыл тұқымды малдың жаңағы өзіндің пайыз үлесі 2% деп 2% деп айттым. Өйткені бізде бұрынғы кезде 1 миллионнан артық кеткені қазақтың ақбас сиыры болатын болса, бізде қалғаны жалпы саны сол 75 мыңдай ақ болды. Жеткіліксіз, яғни. Жеткіліксіз болды. Сондықтан бұл мәселені шешу үшін осындай шараға бардық. Бұл енді дүниежүзінде барлық жерлерде қолданатын тәжірибе. Мысалы, өзіміздің мына көршілеріміз ресейде әкеліп жатыр. Кезінде аргентиналар, мысалы, бразилиялар, оларда кезінде малды сол неден Англиядан, Америкадан, Австралиядан алып барып, өсіріп, малдарын асылдандырып, қазір дүниежүзінде ет экспортында үлкен үлеске ие болып отыр. Сондықтан да бұл тәжірибе барлық жерде бұрыннан келе жатқан тәжірибе болғаннан кейін бізде осы тәжірибеге сүйеніп, осыны пайдаланып, осындай жұмысты атқардық. Түсінікті. Енді бұл арада сын айтушылар мәселен мынадай амалды айтты. Жаңағы малдың өзін әкелгенше оның ұрығын әкелген дұрыс етті. Бұл жағына көңіл бөлінді ме? Ол есептелінді. Мысалы, ұрығынан жасап өсіру үшін оған көп жыл керек. Мысалы, жағы біздің кез арада болса рынокты, нарықтық өзіміздің жолымызды тауып, өзіміздің орнымызды тауып, өзіміздің өнімімізді нарыққа шығару үшін тез жұмыс жасау керек болды. Оның бас аяғы ары кеткенде 3-4 жылдың ішінде өзіміздің осындай нарыққа шығуы керек болды. Сондықтан да біз осындай шараға бардық. Болмаса әрине ол жағы аталық басалы келіп, тұқыма келіп, малды қашырап ары қарай жұмыс жасайтын болсақ, ол 15-20 жылға шейін созылып кетеді. Ал 15-20 жылдың ішінде ол жалпы рыноктың несі өзгеруі мүмкін, структурасы өзгеруі мүмкін, конъюнктурасы өзгеруі мүмкін. Біз жайлап, біз оған жеткізіп нарыққа шығамыз дегенше, ол орынды басқа мемлекеттер, басқа елдер пайдаланып кетіп, оның орнын оға кіру қиын болып қалуы мүмкін. Сондықтан біз осы шараға бардық. Түсінікті. Енді бұл жұмыстардың жемісін қай уақытта біз көре аламыз? Түбінде қазір анализ жағы неге статистикалық көрсеткіштерге қарайтын болсақ, мал басы бұрын бізде 80%-дан артық жекеменшіктің қолында болады. Қазірде солай секілді ғой. Қазір жекеменшіктің пайызы 10%-ға төмендеді. 70-ге түстік. Қазір енді мынау ұйымдастырылған шаруа қожалықтарында мал басы көбейіп келе жатыр. Сосын фермерлер пайда болып жатыр. Ол фермерлердің үлесі қазір кейінгі 2 жылдың ішінде 25-30%-ға шейін өсіп отыр. Бұл фермерлердің өсуіне үлкен себебін тигізген мына сыбаға программасы. Сыбаға программасы, мысалы, біз қазір Қазагроның қаржысыменен 165 мыңдай малды жекеменшіктерге сатып алуға, мал басын көбейтуге мүмкіншілік жасадық. Ол біз жоспармен есептейтін болсақ 134%. Ол сыбаға программасының егер жекеменшік бірте-бірте мал алып, өзі көбейтіп, малын көбейтіп, фермерге айналып жатыр. Оны бүкіл дүние жүзіндегі ең негізгі товар өндірушілер фермерлер болып есептелінеді. Өйткені ауыл шаруашылығының негізін қалайтын сол фермерлер. Осы уақытта біз осы жұмысты жүргізіп жатырмыз. Бірте-бірте қазір халқымыз да осыған бейімделіп келе жатыр. Фермерлер көбейген сайын, олардың жағы неге тәжірибе жинаған сайын, ол біздің өндірген өніміздің өзіндік құны төмендеп, оның бәсекелестікке бейімделуі соған бір-біріне байланысты нәрсе.